Казахстанда 4 жаңа арнайы экономикалық аймақ құрылады. Олар Петропавл, Костанай, Ақтөбе және Байқоңыр қалаларында ашылады деп жоспарланған. Қазіргі уақытта индустрия және жаңа технологиялар министрлігі облыстық әкімдіктердің ұсыныстарын қарастыруға кірісті. Бүгінгі таңда елімізде 12 арнайы экономикалық және 23 өнеркәсіптік аймақ бар. Мысалы, Шымкентте орналасқан оңтүстік аумағында тоқыма кластері қалыптастырылған. Мұнда шоғырланған зауыттардың барлығы шағын және орта бизнеске бағытталған. Ал Павлодар арнайы экономикалық аймағына келетін болсақ, мұнда бастапқы алюминийді тереңдетіп өңдеу өндірісі қарқынды жұмыс істеп тұр. Сонымен қатар өндірістік кәсіпорындар арасында кооперациялық байланыс жақсы дамыған. Сондай-ақ Қызылорда облысындағы индустриялық аймақтар сырттан инвестиция әкелу тұрғысынан бірінші орында. Шымкентте де көптеген жобалар іске қосылды. Олардың 60-тан астамы өнеркәсіптік аймақтардың ең көп саны Түркістан облысында шоғырланған. Арнайы экономикалық аймақ аумақтары бойынша барлығы 180 жоба іске қосылды. Олардың ішінде шетелдік қатысушылармен 46 жоба бар. Барлық арнайы экономикалық аймақ инфрақұрылымының құрылысына бюджет шығаранды 314 миллиард теңгені құрады. Бұл ретте тартылған инвестиция көлемі 910 миллиард теңгені құрады. Яғни арнайы экономикалық аймақ инфрақұрылымына салынған бұл бюджет теңгесі 2,8 теңге жеке инвестиция тартуға жол берді. Индустриялық аймақтарында инвестиция көлемдері шамамен 183 миллиард теңгені құрайтын 168 өндіріс іске қосылды. Бұл ретте индустриялық аймақ инфрақұрылымына 86 миллиард теңге салынды. Осылайша салынған бұл бюджет теңгесі 2,1 теңге инвестиция тартты. Мамандардың айтуынша, индустриялық аймақтарға тартылған инвестиция көлемі 2021 жылға қарай 520 миллиард теңгеге жетеді. Бұл 173 жаңа кәсіпорын ашуға мүмкіндік береді. Олардың 40-ы биыл іске қосылады деп жоспарланып отыр. Бұдан басқа алдағы 3 жылда арнайы экономикалық аймақ аумағында 147 жоба жүзеге асырылып, жыл соңына дейін 36 кәсіпорын өз жұмысын бастайды деп күтілуде.